Арма құрметті көрермен, бағдарламаның бүгінгі кейіпкері көп балалы ана, сүйікті жар, барша қазақ келіндеріне орамалды сыйға тартқан жан. Іштеріңіз сезіп отырған болар, бағдарламаның бүгінгі кейіпкері әнші, сазгер Роза Әлқожа. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Шүкір. Келіңіз, түгілетіңіз. Роза ханым, жалпы қазір енді 2 ай ел жұрт карантинде отырып, біраз нәрсені түйіп қалдық, екінші тынысымыз ашылып жатыр. Сіз өзіңіз не түйдіңіз карантиннен? Енді мен бұрын 10 жыл үйде отырдым ғой енді. Сосын 10 жыл гастрольде жүрдім деген сияқты. Күйеуім айтады, біздің үйде бір тамаша әйел тұрады екен деп. Ана ретінде, әйел ретінде бір балалардың қалаған тамағын пісіріп, өзің бір қуантқың келіп бір дүниелер жасап та. Сондай бір үй шаруасында көбірек жүріп деген сияқты, бір жағынан жақсы бір демалыс болды. Жалпы ағамыз қай саладан? Айдын 18 жасында осы «Жас Алаш» газетінен бастаған, өзі журналист мамандығы, одан кейін «Жас Қазақ», қазір «Алаш айнасы» газетінде жұмыс жасайды. Қалай таныстыңыздар? Біз енді журналистика саласы арқылы таныстық. Мен өзім «Казгудың» журфагында оқыдым, ол сол бөлімде сырттай оқыды. Біз енді жаңадан студент болып оқып жатсақ, ол сол бірден жұмысқа кіріп жаңаға естейтіміз енді 18 жасар бір журналист бар екен, «Жас Алашта» істейді екен. Сон енді бізге қызық қой, жап-жас болып қалай журналист болып жүр екен, қалай істеп жүр екен деген сияқты сондай бір сұрақ болатын. Сол жігіт келіп енді біздің жатақханаға келіп, байқауда мені ұнатып қапты. Ол кезде мен жаңа пародия салып, ән салып, сол жерде өлең оқып енді өзің бір факультетің үшін тырысасың ғой, сөйтіп ортада жүрген ғой, соны жігіттер болып келіпті де, жаңағы сырттай оқитын, сырттай бөлім жігіттер тұрған ғой, сол кезде айтыпты қасындағы Кемелбек деген жігіт болған. Таныспай тұрып, осы қыз келіндерің болады деп айтыпты да, сені кейін күледі ғой, мына жігіт өзінің айтқанын істеді деп. Иә, ондай да біз айтамыз ғой, құдай аузына салды деп. Студент болып үйреніп алдық екеуміз. Сосын жаңағы елдер диплом алғанда жалғыз келсе, мен дипломға сол күйеуіммен, баламмен үшеуміз бірге барып алдық. Керемет. Сонда сіздің мамандығыңыз? Журналистика, баспагерлік. Баспасы және редакциялық мамандығын бітірген. Ол салада жұмыс істедіңіз бе? Енді баспада жұмыс жасаған жоқпын, бірақ осы журналистиканың барлық саласында жұмыс жасадым деуге болады. Ең бірінші «Ақжол Қазақстан» деген газетте өнер бөлімде тілші болдым. Одан кейін «Қазақ радиосында» «Аққулайдың» деген өзінің жеке хабарым болды авторлық. «Ән домбыра» деген. Сосын хабар арнасында «Жастар жырлайды» деген жаңа айтыстың жүргізушісі болдым. Сонда енді қарасаңыз жаңа газетте де, телеарнада да, радиода да жұмыс жасадым. Тәжірибе бар дейсіз ғой. Енді әншілік немесе журналистика саласы. Роза, бала Розаның арманы ма еді? Негізі менің кішкентай кезімнен өзімді Рымбаевым деп есептейтін да. Менің фамилиям Рымбаева деп ойлайтынмын. Роза Рымбаева сахнаға шығады. Ол кезде ақ қара телеарна, жаңағы теледидар ғой. Соны көрсетіп жатса, менің апам айтатын, менің қызым шықты деп. Сон мен өзімді ән айтып атырмын мен деп ойлайтын да. Сөйтіп кішкентай кезімде шашымды да сонда Роза Рымбаеваның қысқа шашы бар ғой. Ағам сөйтіп ылғи солай қырқып беретін да. Біздің Роза Рымбаева деп сөйтіп солай өстім. Енді мен туылған кезде туылмай жатып өзі Роза Рымбаева сол кезде керемет жұлдызы жарқырап, әннің көгінде сондай бір жарқыраған сәт екен. Содан Роза қойған ғой. Сол кішкентай кезімнен бастап 6 жасымда жаңағы өзім анам домбыра үйретті. Ол кісі өзі хордерді бітірген, музыкалық сауаты бар. Сондай адам болғаннан кейін жаңағы кішкентайымнан ән салуды үйретті.
Мен сол журналистикаға неге барып жүрсіз? Әнші болуды армандадым, бірақ енді өзі біздің қазақтың түсінігінде бір әнші болу деген мамандық емес сияқты, сондай бір үлкен кісілер қарсы болды. Апам марқұм, мен қызым дәрігер болады деп үйдегілер қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімі болды. Содан енді жарайды дедім. Әйтпесе Алматыға бармайсың деді. Сонымен жарайды, барайын деп келгеннен кейін осы жаққа Омархан деген ағашым алып келді. Сонда ана кісіге жалынамын ғой енді. Тым құрса әншілерден сұхбат алып жүрейінші, журналист болайыншы деп. Енді мектепте өлең жаздық, жаңағы атсалысып концерт жүргізіп жүрдік қой. Ана Думан Хамитов деген дикторға ғашық болатынмын мен. Сол кісі жаңалықтар оқып отырса, теледидардың алдында қарап отыратын. Соны енді ойладым, теле жүргізуші боламын ба деп. Енді адамда әртүрлі арман болады ғой. Қазір журналистиканы армандайсыз ба, аңсайсыз ба? Қазір балалық арман орындалғаннан кейін қазір журналистика қатты дамып кетті ғой. Негізі мысалы мына медиа саласында енді түрлі біз білмейтін технология дамып кетті да. Сол жағынан енді қазір комплекс бар. Мен қазір журналистикаға барсам соларды игере алмайым ау деген сияқты да. Өйткені енді менің құрбыларым бәрі журналистер ғой. Солардың әңгімесіне қарап жаңағы. Бірақ енді ішімде ылғи журналист отырады. Қандай нәрсе болсын, мысалы кеше Мақтаралдың жағдайында да кәсіби көзқараста не істеп жатыр екен, башылар не істеп жатыр екен, халық не істеп жатыр деген сияқты бәрібір барған кезде өзім күлкім келеді өзіме. Сен кімсің депші, әншілігімді бәрін ұмытып кеткен ғой. Сол жаным шыдамайды да бәрібір қоғамда да бір нәрсе болып жатса, соны бәрі жазғым келіп тұрады, айтқым келіп тұрады. Сол Мақтаралдағы жағдайдан кейін сіздің сол ауданнан екеніңізді білдік, иә? Туған жеріңіз туралы айтсаңыз. Мен енді өзім ылғида айтып жүрем, осы бір салт дәстүрді ұстанған қазақы қаймағы жаңағы алынбаған, соны әлі күнге дейін қалпын сақтаған, сол осы жеделі байсын жерінде қоңырат деген елінде деп Алпамыс батырдың жырында айтады ғой. Сол Мақтарал өңірінің тумасымын, Мырзашөл дейді қазір. Сол жетісайда дүниеге келгем. Сосын Амангелді деген совхозда жаңағы ауылда қарапайым жерде өмір сүрдік. Сол жақта бой жеттік дегендей. Қазір енді ол ауыл Өзбекстанның қарамағында. Негізі біз туылған кезде де өтіп кеткен екен. Бізге өзімізге байқалмайтын ол. Өзбекстанның территориясында, бірақ Қазақстанның ауылы. Иә, жетісай мен Шардараның ортасында сондай ауыл. Енді қазір есейе келе маған енді Шардара да өзімнің ауылым сияқты, жетісай да өзімнің ауылым сияқты, енді кешегі Мақтарал да бәрі бір өңір ғой, бір топырақ. Содан кейін енді мен осы кезге дейін былай бөлініп мынандай жердің адамымын деген емеспін. Өйткені қай жерге барсам да мысалы қазақтың кез келген үйі біздің қызымыз деп қарсы алып жатады. Әсіресе Қарағанды жақ біздің қызымыз деп жатады. Содан кейін мен енді айтқан емеспін, бірақ кешегі жағдайда бәрібір жүрегің шыдамайды екен. Сол көзіммен көргім келді, бәрібір сол жаққа не керек екенін өзім барып біліп қайтқым келді да. Біраз қайырымдылық жасап қайттыңыз, иә? Ол енді қайырымдылық болғанда солай бір үн қаттым. Біз енді Әбдіжаппар екеуміз өзіміз онсыз да барамыз ғой, бірақ көп түкірсе көл деген, көптің батасы бар, тілеуі бар деген сияқты. Өнер адамдары үн қатса екен деп өзімнің әлеуметтік парақшамда жариялаған кезде, Аллаға шүкір, Мейрамбек Беспаев ағамыз, Сәкен Майғазиев ағаларымыз қолдап, өнер адамдары 5 миллион жиналды ақша. Соған азық түлік алып, жаңағы 10 газель шығарды, Ерғали ағамыз бастап. Сол халық 8 миллион жинап берді. Мен өзімнің қысыл бір, енді қыз балық пен кәсіби голдың жариялап жүрген ғой. Сон барғанша, сол жеткенше 8 миллионға толды, соны 4 ауылға бөліп бердік. Керемет, Алла разы болсын. Енді балалық шақ туралы айтып жатырмыз ғой, жалпы бала роза қандай болып еді? Ата-анаңыз қандай болды, қалай тәрбиеледі?
Енді менің анам ұстаз болды, жаңағы әнкей пәнінің мұғалімі, жаңағы әнкей апай дейді ғой, дауылда. Әншілік сол кісіден? Иә, сол кісіден негізі өткені жаңағы кішкентай кезімде, 6 жасымнан сол домбыра үйретті, өз әкем 8 айлығымды домбыра алып қойған екен. Менің қызым домбыра тартады деп. Енді сол кішкентайынан ән тыңдап өскеннен кейін шығар, оның үстіне жаңа атам мен апам марқұм, менің қызым әнші деп солай тәрбиелегеннен кейін. Солай, енді кішкентай кезімнен бастап ән айтып өстім. Негізі балалық шақ деген кезде маған сол ауыл елестейді. Бізде жаңа совхоздан бөлек бір бөлімше болды, Қарабай деген. Сол Қарабайда бір жеті ақ үй тұрады. Сол жеті үйде мен өстім, жаңа атамның қолында. Үйдің үлкені болғаннан кейін атам мен әжем бауырында қазақтың дәстүрі бойынша сол 8 айлығымда сол омыраудан шығарып атам мен әжем толық бауырына басқан екен. Содан атам жан бастап жатады, мен бауырында отырам. Атам жаңа қой бағат, есекке мін, алдында мен отырам. Солай тіпті ерке болдыңыз. Мысалы далада мысалы есіме түсетті жаңағы тіпті әжетханаға баратын болсам да атам қасында жүрген есімде да мен. Сонда қазір ойлаймын, мені ер адам тәрбиелеген екен ғой деп көбінесе. Сол мысалы ағам, қарашаңырақтағы әкемнің інісі негіз тәрбиелеген адамдар солар. Жаңа атам, әжем, ағам, жеңгем. Мен бір ер бала сияқты тәрбиеледі да. Иә, достарыңыз айтып жатады, кейбір ер азаматтардың бойында жоқ қасиет Розаның бойында бар деп. Маған сол бір әйел адам, қыз бала деп қарамаған сияқты да айткені бар ғой. Есіме алған кезде мысалы жаңағыдай бізде ауылда енді жұмыс бейнет ауыр ғой, жаңағы диқаншылықпен айналысады. Біз қауын қарбыз егеміз кішкентай кезімізден, қолда кетпейін деген сияқты. Солай жантақ шабу, қауын қарбыз егу, атқа міну, ат суғарып келу, қой қырқу, қой шомылдыру деген сияқты. Кіре қарасаң енді бір ер адамдар істейтін жұмыстарда жүргенде енді тіпті әлі күлкім келеді, есіме түссе жаңағы бір күн ағам тракторды айдайтын адам болмай қалды, соны бар жүгір тракторға отыр деді да маған. Мысалы жаңағы негізгі көлігіміз жылқы болды ғой. Ауылда сондай бір жорға мінген, жаңағы інімнің жорғасы болатын, ана басқа жылқыға қарағанда сол жорға ұнайтын маған. Сол мен жорғамен жүретінмін. Ауылда жаңағы велосипед тебетін қыздың біреуі мен болдым. Ол ауылды жерде қызық қой велосипед тепкен, қазақтың қыздарын жараспайтын сияқты ма. Сол бір жаңағы мектепте де балалармен төбелесіп өстім. Енді бойыңызда ол бір ер балаларға тән қасиеттің бәрі қазір мысалы сүйікті жарсыз, көп балалы анасыз, қазір кедергісін келтіріп жатқан жоқ па? Үй шаруасы бар деген сияқты. Әйел болғаннан кейін міндетті түрде дастархан жаю керек. Енді ол бізді Құдайға шүкір енді оңтүстікте қызды барынша жұмсайды ғой. Үйдің шаруасын жасатқызады, иә, сырттың да шаруасын жасатқызады. Ол жағынан қиналған жоқпын. Өйткені бәрібір үйдің шаруасында істедік қой, оның арасында жаңадан бой жетіп келе жатқан кезде көрші жеңгелерім шақыратын, кеспе кесіп берші деп. Қазір енді марқұм болып кетті ол жеңгелеріміз. Сенің кеспеңді апам мақтайды деп таным көздеген жеңешем бар еді. Сол кісі шақырса мәз болып сол мақтағанына ғой жаңағы. Мақтағанына барып мәз болып кеспе кесіп беретінмін. Соны бір жеңгем палау істеуді үйретті, мысалы Сәрбиназ деген. Жаңағы нан жабатын біз, мысалы бізде ауылда тандырға нан жабады. Ана астыңа кастрюльді қойып қоясың, жаңағы теріс қарап соның үстіне шығып алып майда майда нан жауып үйрендік. 7-ші сыныптарда нан жауып бастадық. Енді жаңағы мектепке келетін кезде жаңағы совхозға келдім ғой мектепке бару үшін. Содан бастап көп балалы үйде өстім. Жаңағы жеңеше деймін, өзім шешем айтады, жаңа 2-ші сыныптан бастап кір жуғызды маған. Мына сенің бөпелерің бар кішкентай. Ол кезде жаңадан туылған шақалақ бөпелер бар. Нан сен жууың керексің, сен әпкесің деп солай. Қазір қарсам мен бір сол кезден бастап няня қылып жүрген да. Әлі күнге шейін
жаңағы бауырларымды ойлап тұрамын. Негізі бір құрсақтан неше ағайындысыздар? Негізі алтауымыз, соның үлкенімін. Көп балалы болуыңыздың жаңағы сүйікті жар болуыңыздың, е, ана болуыңыздың бір символы сияқты. Мен сыйға тартқан орамал десе, бірден көз алдымызға Роза Айлғожа елестейді. Кейінгі кезде байқайым орамалды, тіпті сіз сахнаға шыққан кезде де басыңыздан орамал тастамай жүресіз. Қадірі, қасиеті сіз үшін орамалды? Енді бір орамалды негіз шешкін келмейді де, өйткені біз енді әйел адам болғаннан кейін, ана болғаннан кейін, әйел адам негізі өзі уақытымен орамал таққан дұрыс деп есептеймін. Өйткені біздің қазір қоғамда көп аналар қыздармен жарысып кетті де. Қыз қайсы, келін қайсы, анасы қайсы, қызы қайсы. Ол ойнақтап жаңа сиыр жүріп жылқы болмас дейді. Адам жастық шағы кеткеннен кейін ол бәрі жас бола алмайсың. Көрініп тұрады дейсіз ғой. Ол қыздарға әсер етеді. Мысалы, анасы онымен қосылып бірге жаңа боянып бірге сылан жүрсе, оның бәрі әсер етеді. Сосын енді біз жақта негізі біздің ұстаздарымыз орамал тақты, мысалы, тіпті. Тіпті ұстаздарымыз атымызды атамайтын. Кейбір жеңгелеріміз атымызды атауға қорқып, жаңағыдай, мысалы, мен енді Әлхожаева болды ғой, мен документ бойынша. Сонда бір жеңгелеріміз тұтығып айта алмай, ұялып сөйтіп тұратын. Ол тәрбиенің арқасы, қазақылықтың арқасы. Содан кейін бізде, біздің ұғымымызда негіз әйел адам орамал тағады. Ол кім болсын? Ұстаз бола ма? Мысалы, біздің суреттеріміз бар, кілең ұстаздар тұр, бәрі орамалда. Бізге әйел деген, ана деген образ солай қалыптасқанда. Енді кейбіреулер бір сансаққа жүгіртіп жатады, енді басқа дінге кіріп кеттің ба, қазақ өйтіп орамал тақпаған деп айтып жатады. Әрине ешкім, енді менің жүрегім әндеп соққаннан кейін, ол дінді насихаттап жүрген жоқпыз ғой, ол адам өзінің қалауы. Оның үстіне мен ойлаймын, бұл менсе басқалардың әні басқа ғой. Менің әнім орамал болуы тегін емес деп ойлаймын өзім. Иә, өйткені сол басқалар қыз кезінде әнші болып танылса, мен сол тұрмысқа шығып, екі балалы болып, үш балалы болғаннан кейін барып, жаңа кәсіби жұмыс жасай бастадым да. Сонда Алла Тағала мен сол орамалмен бірге алып келген шығар деп ойлаймын сахнаға. Сахнаға ма? Орамалдарыңыздың дизайны де әртүрлі. Дизайнеріңіз бар ма, әлде өзіңіз таңдайсыз ба? Негізінде басында жаңағы, енді өзім орамал тағатын болғаннан кейін, бізде қазақтың орамалдары жоқ болды бұрын. Қазір енді көбейді, Аллаға шүкір. Сонда жаңағы негізгі акцент дейміз ғой, маңдайға түсіріп, оның бәрін енді өзім ойластырдым басында. Барынша мән бердік жаңағы, ана текеметке түсетін ою шығып кетпеу керек басқа деген сияқты бар қазақтың. Иә, немесе жаңағы иә. Ұстанатын ырымдар бар ғой. Басында солай қадағалап сөйттік. Қазір енді біз енді жалқау болып бара жатырмыз ғой әйелдер. Бізге келген адамдар көбінесе дайын орамалдар сұрайды. Дайыны бар ма деп. Сосын дайын тігілген орамалдар жасап жатырмыз. Мына Маңғыстаудың келіндері көбінесе шашақты сұрайды. Үлкен болса, шашақты болса, жаңағы маржан тастармен болса деген сияқты. Сондықтан барлық кім қалай ұсыныс білдіреді, соған барынша жұмыс жасаймыз. Талғамынан шығуға тырысамыз. Өйткені, мысалы, Маңғыстаудың келіндері бірыңғай ақ тақса, біздің қаланың қыздары келеді, мысалы, маған тек мойныма ғана басқа түсте болса, мынандай түсте болса, біздің оңтүстіктің жақта киімің қандай, орамалың сондай болады. Мысалы, қызыл халатпен қызыл орамал тағады деген сияқты. Әр жердің бір менталитеті, өзінің бір көзқарасы бар да орамалға. Соны енді барынша қанағаттандыруға тырысамыз. Енді әнші Роза бизнеске келгенде қалай өзгерді және қалай келді жалпы? Қалай басталды? Мен түк білмей келдім негізі бизнеске. Келем деген ой жалпы жоспар болып па еді? Ой да болған жоқ. Мен өз бір көзсіз батырлығым бар өзіше. Сол бірден қойып кеттім ана әдемі ой мен бастағы насихат, жаңағы негізгі ой орамалды насихаттау болды да. Сосын қазақша орамалдар болса деген сияқты бір жерінде өрнек тұрса деген сондай оймен келіп,
жаңағыдай орамал дүкенін ашамын деп, қазақша орамал жасаймын деп өзім білмеймін, сондай бір жаңағы бір батырлықпен келдім да, бірақ қазір енді бұл бизнес ретінде енді қазір аптығым басылған сияқты да, өйткені ол бір майда нәрсе ғой орамал деген. Оның үстіне бизнесте бір жақтан бір затты алып келіп, оның үстіне ақшаңды қосып, иә, көтерме бағамен алып келіп пайдаңды табу үшін қосып жасасаң, бұда бізде мынандай да, мата алып келесің, оны бояйсың, оның шетін көмкересің, иә, жаңағы бирка жабыстыруың керек болады. Соның барлығы шығыны өте көп та. Сосын жаңағы бұл бизнеске жатпайды да екен. Өйткені негізгі жұмыс істеп жатқан адамдардың айлығын бересің да. Шынымен тек насихат үшін ғана шығарып жатырмыз қазір. Орамал шығару дегеніміз бұл сіздің шығармашылығыңыздың бір бөлігі ретінде қарастыруға болады ғой демек, иә? Иә, мен басында кәдімгі тек орамалға кетіп қалдым. Кәдімгі соның түрлерімен ауырып, дизайнерлермен ақылдасып, мынандай жасайықшы, мынандай элита түрін жасайықшы деп, сөйтсем ана барынша қымбат болса, ол қолжетімді болмай қалады екен. Содан сол бір 90 орамал ойлап тапқан кезде, қарасам шығармашылығым қалып бара жатыр екен. Сосын екі сіңілімді шақырып алдым да, олар да бір үйдің анасы, бір үйдің келіні, жаңағы Астанада Перизат деген сіңілім бар, Алматыда Бейбайша деген сіңілім бар. Сендер маған кішкене көмектесесіңдер ма? Мен шығармашылығымды жаңағы, енді бізде де көп емес қой, барлық уақытта ән салып жүре бермейміз деген сияқты ғой, енді мен жұмыстарымды жасап алайын дедім да. Бірақ енді ол да жақсы екен, жаңағы біраз уақыт демалып қайтып шыққанның нәтижесі әндерің қайтадан жаңа леппен жазылады деген сияқты. Солай одан кейін енді екі жылда екі концерт беріп сөйтіп. Иә, Роза Әлғожа тек әнші ғана емес, оның композитор екенін де, ара тұра әнге сөз жазатынын да білеміз, иә. Шабыт қайдан келеді? Енді шабыт деген адам өзі түсінбейтін дүние ғой. Мысалы, оқусыз ой жоқ, ойсыз жақсы шығарма да жоқ дейді ғой өзі. Адам бір жақсы кітап оқығанда, иә, я болмаса мысалы біз көбіне, мен мысалы жаңа ауыл аймақтарды аралап концерт беруге тырысам да, бір жылда мысалы 30 концерт, 60 концерт, одан көп беруіміз мүмкін. Өйткені елдің ішіне барған кезде адам өседі. Өйткені мысалы қаланың ішінде қамалып отырсаң, сен өз ойыңмен тұйықталып қана қалуың мүмкін да. Ал ел көрген, жер көргеннің өзінің пайдасы бар. Мысалы жаңағыдай бір өзен көресің, тау көресің деген сияқты, адам бір басқаша көзқараспен қарай бастайды. Не болмаса сол бір жердің табиғатына сүйсінеді деген сияқты. Көбінесе негізі менің әндерім сол, мысалы Ертіске барған кезде Ертісті көріп, жаңағы Ертістің жағалауында деп, Каспиге барғанда Каспиге таң қалып та, Сырдарияны жазып, мысалы сондай әсерден туады да. Не болмаса бір әдемі, бір мөлдір сезім, жаңағы бойыңды кернеуі мүмкін деген сияқты. Сол шабыт деген дүние сол ізденістен туады деп ойлаймын жалпы. Сол өзің қорытып іштей бір дүниені пісіріп жүресің. Сосын енді кез келген ақында, сазгерде мына тақырып қайталанбаса екен деп ойлайсың. Осы ешкім жазбаған дүниені жазсам екен деп. Енді әрбір әніңізді тыңдап отырып, оның сөзінің, мейлі сөзін сіз жазыңыз, басқа жазсын, иә, ол мағыналы екенін білеміз. Бірақ өкінішке орай кейінгі кезде сөздің, әннің сөзіне көп мән бермей айтып жүрген әншілер де бар, иә. Сіз талғаммен қандай талап қоясыз жалпы? Әншілер бірінші журналистиканы оқып келсін десең, иә. Сол кезде сөз қадірін түсінеді дейсіз ғой. Енді мен жаңа айттым ғой, сол бізде енді академик Зейнолла Қабдоловтан дәріс алған шәкірттеріміз ғой. Бізге қандай профессорлар, қандай ұстаздар сабақ берді. Маған өзіме ұят, сөздің қадірін білмейтін болсам. Осы көрерменнің деңгейі осындай екен деп, жаңағы тырнақшаның ішінде айтамыз ғой, хит деп. Сол арзан қол әндерге ауысып кететін болсам, мен өзімнің жаңағы ұстаздарымның алдында ұят деп ойлаймын өзім. Енді бір жазбаңыз, еміс еміс есімде жылан туралы жазыпсыз. Ойнайтынмын дегеніңіз бар, иә? Қорықпайсыз ба? Жалпы неден қорқасыз өмірде?
Мен жыланды жақсы көрем. Менде көбісі қорқады, басқаша айтып жатады. Мен өзім өзің ауылда көл бар жылан деген бар. Ол пайғамбардың жылан екен деген аңыз бар. Ешкімге тиіспейді ол жылан. Бір қатты ашуына тимесең, ол негізінен шақпайды. Сол жыланды жаңағы мен көршімде әсер еткен шығар, Нышанкүл деген көрші қыз болды. Үлкен қыз, бірақ екеуміз бір құрбы болдық та, өйткені ол да атқа мінеді, мен де атқа мінемін. Ол да ер бала сияқты, мен де сөйтіп екеуміз бірге жүреміз. Сол жылан бағады екен. Сонымен маған да ұстап берші деп, енді соған еркелеймін ғой енді. Сол екі жылан ұстап әкеп берді. Сөйтіп банкі де бағып, сонда жаңағы Нышанкүлден үйренемін да. Жыланды маған міне бүйтіп ұстайсың дейді, ұстасаң мұздай дене мұздық кетеді ше. Бірақ кейіннен жаңағы бір жазғаным да бар, өлтіріп алдым ше, дұрыс қарай алмай қалдым. Өйткені банканың ішіне ұнға бағасың ғой. Ұнға бағы. Иә, ұнның ішінде тұрады. Мен соны мынандай бір шкафтың үстіне қойып кетіппін да. Кесем жаңағы шатырдан ыстық өтеді екен. Мен соны ескермегенмін ғой. Ыстықтан ол өліп қалған ғой. Сонда жүрегім ауыртты жаңағы. Ту, неге жаңағы қойып жібере салмадым, өліп қалды ау деп. Иә, негізі неден қорқасыз дегенде қызың ұялтпаса екен деп қорқасың. Ұлым абыройлы болса екен деп қорқасың. Негізі бала деген сенің бір жаныңның бір бөлшегі. Сен өзің үшін емес, балаң үшін екі есе қорқады екенсің негізі. Менің қорқынышым сол сияқты. Сіз үшін достың орны қаншалықты? Енді бір күні кімге Төлеген Айбергеновтің туған күнінде бәріміз жаңағы салтанат апа шақырды. Құдай жаңағы Құдай береміз, шай береміз, жаңағы Құран оқытамыз деп. Сонда Мұхтар аға келді Шаханов. Сонда Мұхтар аға айттым. Мұхтар аға, сіздің жырларыңыз арқылы біз идеалды достық, идеалды махаббат дегенді оқып өстік қой. Негізі өмірде ондай болмайды екен ғой деп та. Сол біз шынында да сондай бір рухпен, сондай бір өрлікпен өстік та. Менің ұғымдағы махаббат жаңағы Танагөз поэмасындағы махаббат сияқты. Менің ұғымдағы достық сол Шахановтың жырларындағы достық сияқты да. Мен адамнан сондай бір адалдықты күтеді екенмін. Жаңағы дос болғаннан кейін ол сен үшін жаңағыдай жанында барында аямау керек, дос саған алаңдау керек деген сияқты. Сондай ұғымда екенмін. Негізі достарым көп емес. Өзімнің жүрегімде сол іздеп тұратын достарым шамалы, санаулы. Қазір ойласам, ол да дұрыс емес сияқты да. Адамның бәрі менде дос болып, адамның бәрі менде жолдас бола беру керек сияқты. Енді қазір интернеттің заманы ғой, әлеуметтік желіде әрбір адамның өмірімен тікелей жаңағы көріп, күнде көріп отырған сияқты тікелей танысып отырамыз, иә. Бір жазбаңызда әлеуметтік желіде лотереяға қатысты ше. Көп сын айтылды ғой әншілерге қатысты. Сонда былай жаздыңыз. Ол дәл сол кезде маған сол ақша керек болып тұрады. Алла басқа бермесін дедіңіз. Ол соншалықты қандай жағдай? Енді мен қыз басынан жаңағы көріп келе жатсаңыз бар ақшамды, Фейсбук болсын, Инстаграм болсын, мен ешқашан жарнама жасаған адам емеспін. Кішкентай кезімде шешем айтатын, сен тұзың жеңіл деп ше. Сол осы лотерея деген нәрсені мен түсінген жоқпын. Бәрі де жасатып жатты енді. Жазира Жанболат ойнатты, Нұрлан Еспан ойнатып жатыр. Мен ойладым, бір дұрыс дүние екен деп та, енді оның ар жағы бүгін ғой міне. Енді қазір алаяқ болып шығып жатыр, ол кезде мен қайдан білемін. Келді маған жаңағы осы шоу бизнес саласында жүрген бір сіңліміз келді. Сосын айтты, осылай ақша береді екен, сіз жасайсыз ба, маған өтініш жасап жатыр деп. Соны қанша береді екен дедім. Соны 1,5 миллион сіздің енді жаңағы подписчиктеріңізге қараймыз. Ол кезде енді менің подписчиктерім 1,500,000 болды ғой, 1,400,000 болды. Соны сіздікі көп екен, сіз жасап берсеңіз. Не істеуім керек деп сөйтіп едім, енді бір 4 видео деді ма, сондай жасап бересіз. Соны енді жаңағы сторис дейді ғой, сторис салып бересіз. Жақсы дедім енді. Сонымен бітті ма? Онсыз да қолымызда. Иә. Телефонымыз күнде. Былайша айтқанда көмір түсірмейсің, қар күремейсің, иә. Ойладым, иә жарайды дедім, жасап берейін дедім. Содан барып жаңағыдай видеосын қарасам, жаңағыдай мен кепілдік беремін деген сөздер бар да. Мен ойлаймын, мен
қалай мен кепілдік берем? Жоқ, сіз бастан аяқ боласыз, сол жерде бәрі әділ өтеді, жігіттердің бәрі алдамайды, өзімнің бауырларым. Енді ана бұрыннан танитын қыз келіп тұр өзі. Арт директор болып жұмыс жасайтын қыз, ешқашан бір жамандығын көрмеген қыз. Сосын жаңа жоғары жақта жұмыс жасайтын ер азаматтар жүр екен. Енді ойлайсың ғой, бұл дұрыс нәрсе екен деп ойладым. Сосын енді бірінші кезеңді өткіздім. Иә, шынында да жаңа үш көлік әкелді. Үш көлікті үш жақтан үш адам алды. Енді бәрі әділ болды. Содан кейін бірақ маған не ұнаған жоқ та жаңағыдай. Көп билет сатады екен. Біздің ауылда бұрыннан да сондай 30 деген болатын. Бір көлікті біреу сата алмай жатса, соның ақшасын бетпей бөліп тастайды, бәленбай адамға тастайды, кімге түседі сол алатын да. Сондай нәрсе деп қабылдадым. Бірақ жаңа айттым, тым көп билет сатады екенсіңдер. Бұл дұрыс емес. Сендер сонда қанша пайда таптыңдар десем, маған есеп бермейді де. Сосын мен айттым, иә, сендер халықтың бәрін үміттендіріп алып ішінде бір санаулы адамдар ғана алса дұрыс емес қой деп. Бірақ енді сол ұнағаны жаңағы қайырымдылық жасады шынымен де. Бір жаңағы сөйлей алмайтын, естімейтін отбасыға үй берді. Енді ол үйде өзім болдым, көрдім. 10 шақты отбасыға көмір түсіріп берді, азық түлік апарып берді, өздерінше бір сондай нелер жасап жатты. Ал енді айтты, енді мына таргетинг реклама дейді ғой, соған көп кетті әпке, бүкіл көп ақша соған кетті, анау мынау дегенін білмеймін ғой. Бізде де әлембай адам жұмыс жасайды дейді. Сонымен мен айттым, мен шыға қояйыншы осыдан. Мен концертім бар, мынау ұнамайды екен маған деп мен шығып кеттім. Сол шығып кеткеніме кінәлап жатыр да енді мені. Сол кезде неге ескертпедіңіз? Мен оны алаяқ екен қайдан білемін? Мысалы, сен жұмыс жасап жатқан бір адамға барып, дұрыс өткізіп жатқан адамға барып, сен алаяқсың деп қалай айтасың? Иә. Көріп тұрсыз өзіңіз бәрін, көзіңіз. Иә, мен өзім соның бәрін басқасында болып тұрмын. Сол енді қазір алаяқ деп кінәлағанына таң қаламын да. Енді ол ақшаны мен алған жоқпын. Ол мен жаңа жарнама үшін ғана алдым, болды. Ақшаны қайтарып бер дейді. Енді қазір неше түрлі жазады. Мейлі ғой, енді әркім өзінің санасына байланысты сөйлейді ғой, бірақ өте ауыр. Ондай мен қазақтың алақанында жүрген адаммын ғой. Барған жерімде апаларымыз батасын беріп, сол батамен өсіп келе жатқан адаммын. Мен ауыр тиіп жатыр өте. Мен түсіндіріп те айттым. Сол кезде жаңа балам жаңағыдай жол апатына түсіп қалып еді. Сосын қасындағы бала комаға түсіп қалды. Жаңағыдай көп ақша керек болды сол кезде. Сол мен былай қарасаңыз 1,5 миллион дегенді біреуде қарыз алып та естисің ғой енді. Бірақ сол жерде мен енді өз келіп тұрған ақша болды да маған бір жарайды видео жасап бере қояйын деген ой ғана болды. Оның ар жағында мынанша нәрсе болады деп мен ойлаған жоқпын ғой. Бірақ әйтеуір қазір ондай лотереяға қатыспайсыз. Лотерея мен сол бар ойнатқан, сол кез бір кезең ойнаттым. Жалпы енді сіздің ойыңызша алысты не жақындатады, жақынды не алыстатады? Көңіл деп ойлаймын. Көңіл дұрыс болмаса, жақын жерде отырып та араласпауға болады, іздемеуге болады. Ал көңіл дұрыс болса, әлемнің қай түкпіріне де болса баруға болады. Енді өмірлік ұстанымыңызды, өмірлік қағидаңызды білгім келеді. Енді бізді анамыз жүзің жарық болсын деп тәрбиеледі. Біреудің ала жібін аттама, жаңағыдай өз жолыңды ашып жүр, Құдайдың алдында таза бол. Солай өсірді. Өмірлік ұстаным. Енді өзіңнің арыңның алдында дұрыс жүру ғой негізі. Рахмет, Роза ханым. Бүгін бізді жаңағы шаңырағыңызға қонақ қылып, арнайы шақырып, бізге уақытыңызды бөліп, алтын уақытыңызды бөліп, сұхбат беріп, жүрек жарды сөзіңізбен, жүрек сөзіңізбен бөліскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Және де енді хабардың соңында өзіңіздің нәзік үніңізбен бір ән тыңдасақ, қолқа салайық. Рахмет, мына карантиннен кейін үйге бірінші келіп жатқан журналистер сіздер. Қолқаңызды орындайық. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы сенбіде қайта қауышам. Амандықта жүздесейік. Мен жаңа ән гитараға әлі түсіріп үлгерген жоқпын шамалы. Тұсауын біздің бағдарламада кеседі екенбіз ғой.
Қандай көктем бұл? Мұңым айналып кеткен бе таңдай дөпкен жыр. Жолыңа берем барлығын өткен шақтардың. Жандай өткен ғор. Жаңбыр боп әйнектен мұнау. Қай көктем мұнау. Мен бұрын түкке тұрмасты қайреткен мұнау. Кешіктің деді ғасырлар мұйықтан гүлі. Күз жасым тамды жаңбыр боп әйнектен мұнау. Мазасыз неге көктемге солмай жеткен гүл? Қалай жеттің деп сұрама халімді бірақ. Маңдай екен деп біл. Қай көктем мұнау. Мен бұрын түкке тұрмасты қайғы еткен мұнау. Кешіктің жаңбыр боп әйнектен мұнау. Роза Әлғожа 1981 жылы 1 қазанда оңтүстік Қазақстан облысы Амангелді ауылында дүниеге келген. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті журналистика факультетінің түлегі. Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университетінің өнер және мәдениет факультетін тәмамдаған. 2000 жылы студенттер көктемі байқауында үздік авторлық ән аталымында жеңімпаз атанды. Мұқағали Мақатаев, Төлеген Айбергенов атындағы медальдардың иегері. Өмірлік ұстанымы: адам өз арының алдында адал болуы керек.